12 жасқа толған балаларға арналған. Армысыз қымбатты телекөрермен, Маңғыстау телеарнасының тікелей эфирінде әдеттегідей төрлетіңіз бағдарламасы. Бүгінгі тақырыбымыз ұлттық спорт, ұлт қуаты. Бүгінгі жастардың мемлекет қамын ойлайтын ертеңгі ел ағалар екенін ескерсек, олардың азаматтық санасы бүгіннен бастап ұлттық болмыспен ұштаса дамуы керек. Осы мақсатта іске асыру үшін ұлттық мәдени мұраның озық үлгілерінің бірі болып табылатын ұлттық ойындарды насихаттау маңызды іс. Осы орайда 9-ші шілде күні Ақтауда ұлттық спорт ойындарынан турнир өтті. Шаһардағы шағын аудандардан жиналған жастар 5 түрлі спорт түрінен сынға түсті. Жарыстың мақсаты салауатты өмір салтын ұстануға шақыру. Ұлттық ойындар сайысы алдағы уақытта жалғаса ма? Жалпы бұл спорт түрінің ұлттық спорт сайысының жастарға берері қандай? Берері бар. Осы турасында біз сұхбаттасатын боламыз. Студияға шақырған арнайы қонақтарымыз бар. Ендеше таныс болыңыздар. Оразымбет Раман Искандырулы. Біз спортшыны есірткіге қарсымыз қоғамдық бірлестігінің төрағасы, аралас жекпе-жек, панкратион, греплинг ұлттық федерациясының президенті, сондай-ақ халықаралық дәрежедегі спорт шебері. Студиямызға қош келдіңіз, аға. Құрхандинова Гульмира Баянқызы, Маңғыстау облыстық жастар ресурстық орталығы басшысының міндетін атқарушы. Қош келдіңіз. Және ең жас қатысушы 18 жасар Миранбек Аманғосов, гыртасын көтеруде Азия елінде чемпион атанып келген жас жігіт. Екітіміз. Студиямызға қош келдіңіздер, алдымен көңіл күйіміз қалай? Керемет. Жақсы. Енді бүгінгі эфирдің мақсаты кеше өткен ашық алаңда біздің шағын аудандары арасындағы спорттан, ұлттық спорттан жарыстар. Ұйымдастыру мақсаты, алдағы уақытта бұл жалғасын таба ма деген секілді сұрақтармен шақырып отырмыз. Раман аға, сөздің әлқисасын, әңгімен әлқисасын өзіңізден бастайық. Бұл сайыс біздің жастарға не береді? Бұл сайыс ауызбіршілік микроайындардың арасында балдар енді мақсаты жаңағы көп туылыс жүрген болып кетті. Микроайындардың арасында бізге есірткі дегені бар. Соны балдардың ауыздарын біршілік қылып азайту керек ондай. Енді кеше 2-3 күн бұрын, яғни 9-ші шілде күні ашық алаңда амфитеатр маңында осындай шағын аудандар арасындағы жастар спорттық шеберліктері бар, жарысты, жеңімпаз командалар анықталды. Бұл өз кезегінде микроайындар, яғни шағын аудандар арасындағы келіспеушілікті тудырмай ма? Жоқ. Ауыз біршілік болып, балдар жақсы болып, жиналып, бір-бірімен танымағандар бір-бірімен танысып, жақсы спорт болды деп есептейсіз. Қандай баға бересіз? Өте керемет өтті, өте керемет өтті. Осы жылда енді өткізіп атқан бір 10-ші жарысы, 10-ші жарысы осы. Осыдан жастар орталығы қосылып, осыдан үйімдастырып беріп, осындай керемет жарыс болды. Алда уақытта жалғасын табу керек, иә? Бұл шағын аудандардағы жастардың белсенділігі жақсы ма? Әлде де тарттыру керек біз бе біз жастарды? Әлде ақпараттық қолдау аз болды ма? Жоқ, көрермендер жиналды, жақсы жиналды, өте жақсы болған кішкентай балдар келді, әжелер отырды қарап, көрермен көп болды. Демек, алда уақытта жалғасын табу керек деп есептейсіз. Жастарды осы бос уақытын босқа өткізбеу, сонымен қатар жаман әдеттерге бой алдырмау үшін жастар саясатының жасап жатқан істері өте үлкен, орасан зор. Соның ішінде кешегі жарыс бәрінен де ерекше болды деп айта аласыз, Гүлмира. Ұйымдастыру жағы қалай болды? Жалпы бұндай шешімге келу, осындай идея кімнің идеясы? Қанша уақыт дайындалдыңыздар? Ақпараттық жұмыстар қалай жүргізілді? Қайлы күн баршаларыңызға. Енді айтып өтейік, осы уақытқа дейін біздер бөлімдеріміз бар. Ол ниет саласында да санатындағы жастармен де жұмыс жасаймыз. Енді жастар саясатындағы жастардың қазіргі таңдағы жасы 14-35-ті қамтиды ғой. Енді біз бұған дейін оқушылармен де, студенттермен де, жұмысшы жастармен, жұмыссыз жастармен де жұмыс жасап келдік енді барлық. Енді бұл идея Роман ағамыз айтып өткендей, өзіндік спорт жанашыры болғандықтан осындай спортты ұйымдастырып жүр екен. Енді бірге ұйымдастыру ұсыныс берілді, бірге ұйымдастырайық деген, бірге ұйымдастырылды. Күтпеген жайт болды. Себебі бізде де іштей қорқыныш болды. Мүмкін шағын аудан арасындағы жарыс тартысқа айналып кете ме деген. Біз қалай болады екен деп анализдер жасадық сол жерде. Бірақ өте керемет өтті. Себебі әр микрорайонның, яғни әр шағын ауданның жастары қатысты. Сіз білсеңіз, олардың өзінің жанкүйерлері болды. Тіпті ер адамдардың өзінің жолдастары келді. Мамаларда кішкентай балаларға дейін бұл күресті қараған өте адам көп болды. Мен ойымша енді ер адамдар жасатыр, тек қана ылғи ер адамдар жиналады деген ой болды ғой бізде. Жоқ, әр микрорайон өзінің ұрандатырып, 8 шағын аудан шығар кезде 8 шағын аудан деп үлкен бір біз микрорайонның арасында емес, бір үлкен Азия чемпионатын өткізгенге дейін дәрежеге де жеттік. Негізгі мақсаты енді жастардың бос уақытын тиімді өткізу, қазіргі таңда қоғамымызда жоқ емес бар зиянкесті нәрселерден аулақ болу мақсатында. Я жасырмайын, бұдан бірнеше жыл бұрын шағын аудан арасында тартыс бәсеке болатын. Мектеп оқушыларының арасында төбелес, оны біз естейтін болғандықтан. Енді қазір тынышталдық қой. Дегенмен де осындай қызықты қылдырып шағын аудандардың арасында өткізіп тұрсақ, алдыңғы толқын ағалар дейді ғой, артқын толқын інілер мүмкін. Алдыңғы толқындар кішкентай енді өсіп келе жатырған жас буындарға олардың дұрыс емес екенін түсіндіріп, осы бос уақытын спортқа баулу мақсатында менің ойымша жастардың арасында қоғамдық белсенділік одан атты қатты дамиды деген ойдамын. Сонымен қатар осы енді біздер бірінші айтқан жоқпыз. Мысалы, жеңімпаздар тек қана дипломмен және медальмен марапатталады деді. Күтпеген жайт, біз тағы да бірінші орынға енді жастар орталығының тарапынан 250 мың сыйлық, ақшалай сыйлық. Сонымен қатар екінші орын 150 мың теңге тарапында осындай қаржылай сыйлық бөлінді. Дегенмен де менің бір таңғалған жағдай, жаңа Раман ағаммен де сөйлесіп жатырған, мынандай не болған жоқ қатысушылардың тарапынан. Біз ұтқанға не бересіздер деп. Ана жерде тартысты бәсеке, олар білмейді ол қаржы алатынына, жанын беріп, арқан тартыста, мысалы, ләңгі тартыста, бір командасының қатысушын шығарған кезде қандай апыр-тұпыр жанкүйер тұрған. Тіпті ол жерде ақпаратты қолдау да керемес, себебі әр микрорайон өзінің былай айтқанда мобилографтармен келгенде жайт болды. Ол мен естідім, енді біз ақпараттық көздерінде өзіміздің сайттарымызда қазір әлеуметтік желідегі жастардың TikTok, Facebook және Instagram парақшаларын тараттық қой. Бірақ та мен естуім бойынша бұл тіпті WhatsApp-тан да тарап жатыр. Бір-біріне айтылады. Иә, микрорайондар арасында, сонымен ағайын туыс қатты радиогазеті ретінде кетіп жатыр. Шара өте керемет өтті. Раман ағамызға да алғысымыз шексіз. Таңғалғанымыз жағдай сол микрорайон арасындағы, шағын аудандар арасындағы жігіттер бірлесе. Арты да қалай аяқталатында біз қарадық. Өте керемет. Бір-бірмен қол алысып, манағы бірінші орын алған топтарды құттықтап, сондай бір бауырмалдық сезіммен арты аяқталды. Бәрекелді. Қанша спорт түрі бұл жерде бақсын асты? Гір спорты, сондай ақ бірінші біз қазақтың ұлттық кішкене ғана ұмытылып келе жатырған, бірақ қайта жаңартылып жатырған ләңгі тебуімен алып келдік. Бірақ бұл жерде де балдық көрсеткіш бойынша да ләңгі тебу мақсатында да алға шығып қалған жігіттеріміз бар. Ләңгі ұмытылған жоқ демек. Әлі күнге дейін салтымызды жаңартып, жалғастырып келе жатыр. Сонымен қатар гіртасын көтеру, қол күшімен сынасты. Сонымен арқан тартысы болды, командалық ол арқан тартысы өтті. Сонымен қатар соңында қазақ күресімен. Сіз ойлап қараңыз, мысалы, енді қазір айтамыз ғой, 14 жас, бізде мысалы жасқа кіреді санатында, оның алдындағы оқушыларда, олар барлығы демек мектепте барып, спорт мектебіне тәрбиелене алады спортқа. Ал енді жұмысшы жас, сонымен қатар жұмыссыз жастарда ол санаттан кетті ғой, ешқайда қатыса алмайды былай айтқанда. Соның өзінде де қызығушылық пайда болып, күрес өтті бізде, қазақ күресі. Оның ішінде түйе палуандардың арасында да жарыс өтті. Тартысы бәсеке өте қызықты өтті. Енді атмосфера керемет болды. Бұның өзі бір кең көлемде, масштабты түрде өткізілді. Енді жайлап-жайлап аула арасында ғана өткізгенмен оны біз амфитеатрға жарық. Біріншіден бұл бізді туристиканы дамытады, яғни туристік кет бара жатырған біз көрдік, тіпті басқа қаланың қонақтары да бізден сұрап жатты. Мынау не зат өткізіп жатырған, қалай өтіп жатыр? Тіпті олар ойлады, республикалық деңгейде өткізіліп жатыр ма деп. Біз осылай өткізіп жатырған, таңғалыптай кетіп жатырған бізде адамдар болды. Демек тең жағалауы бос қана тұрған жоқ. Осындай бізді ұлттық құндылықтарымызды насихаттап жатыр біріншіден, екіншіден біз жастарды спортқа шақырып жатыр, үшіншіден біз шағын аудандағы мысалы жастарды ауызбіршілікке баулып жатырық. Төртіншіден, ел жұртқа Маңғыстау жастары қандай белсенді екенін көрсетіп жатырық. Қандай тамаша, керемет. Қымбатты телекөрермен біз тікелей эфирде қызмет етеміз. Келген мамандарға сұрақтарыңыз болса, ұсыныстарыңыз болса, мархабат. Экран төменгі бөлігінде WhatsApp нөмірі желісі жазылған. Хабарламаларыңызды мен міндетті түрде тікелей эфирден оқып беретін боламын. Ендеше қапыда қалмаңыздар. Роман аға, жалпы мына балаларды немесе жастарды спортқа баулуда жас ерекшеліктерін айтып жатыр ғой. Ең жасы 14-18-ден басталатта 35-пен аяқталады. Тарттыру, белгілі жаңағы жастарды қызығушылығын арттыруда. Сіз көбірек еңбектендіңіз бе? Әлде бұрынғы сізге келіп жүрген қатысушыларды шақыра бердіңіз бе? Бізде шағын аудан, ең қалада бәрі біледі енді. Өмір бойы спорт саласында жүргесін. Мына шахмат түр тен жағада. Осыны ләңгін шығардық, ләңгінді анытыватырық. Одан федерациясын ашып, Маңғыстауда бірінші федерация осы ләңгін ашылған Маңғыстаудан шықты. Енді балдар қалада ауыз біршілікті барды, балдарда бәрі солшылықпен келді. Төрешілік ету, мәселен, жаңағыдай жеңіске жеткен командаларды айыру, күштерін сынау, мысалы жекпе-жек болсын, күрес болсын, қол білек күштерін анықтау бойынша. Кімдер төрелік етті және қандай баға белар берілді? Ол төрешілер болғанда әрбір федерацияның, сол спорттардың федерация білікті мамандар. Өзінің федерацияның төрешілер келді. Әр спорттың төрешілер келген. Өзінің төрешілер болды, әрбір спортты өзінің төрешілер өткізді, бал санады. Ешқандай немқұрайлы келген адамын ғана жайған емес, оның білігі бар, білікті маман келіп, бақтарын сынаған кезде бағаларын берді. Яғни көрермен де бәріне куә болды. Көрермен куә болды, көрермен бірге санады. Енді дауыстап, олардың ұранды сөздерін айтып, тіпті кейбір микрорайон, енді шағын аудандар қатысқан, олардың өзінің арнайы дайындаған футболкаларды болды. Енді қараңыз, ауызбіршілікті. Мысалы, 29 ба, 29. Неше ай бұрын, немесе неше күн бұрын хабарландыру беріп едіңіздер? Енді Роман аға оның алдында өткізіп жүр. Бұл кісінің орасан зор еңбегі бар. Енді жаңа айтып отырмын ғой, спорт жанашыры деп немқұрайлы қарамай жастарды алға тартып жүр. Оның алдында да шаралар, көптеген шаралар өткізіпті. Енді қазір жиналған командалар дайын тұр ғой. Енді қазір біз басқа да осы топтың, шағын аудандағы топтың жетекшілерімен, командаларының басшыларымен сөйлескен кезде, бұларға қазір жаңадан жас балаларды тартып жатыр байланыс ретінде. Жалпы ұпайсаның барлығы жақсы есептелді, сосын жаңа айтып өтейін. Өздерінің чаттары бар екен, әр микрорайонның. Сосын енді ақпараттық көздер бойынша біз бір апта бұрын жария етілді. Бір аптаның өзінде біз қараңызшы қанша көрермен, қанша жасты көрдік спортпен айналысатын. Бізде қазір мен жаңа тіпті пікірлерде сұрап жатырым. Қалай, ахват қалай жүріп жатыр статистика бойынша әлеуметтік желде өте жақсы дейді. Сонда қараңыздар, олар белгілі спортшы емес, белгілі мәдениет қайраткері емес, жай ғана ауланың жасы, қолдау қалай өтіп жатыр, өте қатты өтіп жатыр. Жақсы, жақсы. Бұл жерде осы жастар ресурстық порталында қызметтерін, еңбектерін айта кету керек. Жақсы, енді бізде ең жас қатысушы болған Миранбек Аманғосов. Осыған дейін гір тасын көтеруде айналысып жездесінің ықпалымен қызығушылығын арттырған екен. Кешегі жарыс қалай өтті, кім шақырды деген секілді, қандай спорт түрінен өнер көрсеттің? Мен осы жарысқа өзім тренерім бар, ағадаттық тұрушым. Сол шақырды. Ол жарыс өте жақсы деңгейде өтті, бәрі тамаша, бәрі өздерінің бағын сынап, осылай-осылай талпынып, мен орын алам, мен естейм деп. Сөйтіп талпынды бәрі, жарыс дейтін тамаша бәрі. 28-ші шағын ауданның атынан қатысты. 28-ші. Намысын қорғадың. 28 шағын ауданның жігіттері қандай болу керек екен көрсеттің, қандай екен көрсеттің? Бір айта кететін ең жас қатысушы. 18 жасар. Намысты қорғап жүр сол микрорайонның, шағын ауданның. Достарың, жаныңызда тұратын көршілердің реакциясы дейміз ғой бұғалай айтқанда. Саған дейін көз қарасы қалай өтті? бәрі көз қараш жақсы, кейде күлет, мағады елтеп. Біздің шағынаданың атын шығарып жатырсың деген сияқты, иә? Гыртасын көтеруге неше жастан бастап айналысып бастадың және қызығушылығың турасында толығырақ айтып кетсең? 15-14 жасымда бейді қызығушылығым. 8 келайдарым геруді ұстап, былай-былай ұстап көрдім. Айын жездейлерім, өзім тренерім бар, Ұрсултан дейтін. Солар үйретіп білгендерін бәрін. Үйретіп, үйрену жүрдім. Демек, гыртасын көтерудің де өзіндік техникасы бар, оны үйрену керек міндет түрде, солай ғой. Кез келген адам көтере бермейді, ол мүмкін салмағы болсын, мүмкін ол арық болсын, мүмкін толық болсын, техникасын білсе, жетістікке жетуге болады, солай ма? Әрине. Жақсы, сені жалпы осы Азия ойындарында гыртасын көтеруде чемпион болып жатыр дейді. Толығырақ айтып берсең, қандай жетістіктерің бар? Ең бірінші Маңғыстау облысының бірнеше дүркін чемпионы. Бәрекелді. Қазақстанның республикасының, яғни Астана қаласына өткен алдында, қыста февральда айында. Содан 2 орын алдым. Жақсы. Қырғызстан елінде Бішкек қаласында Азиядан чемпион алдым. Бәрекелді. Гыртасын көтеру. Команда ойынша. Өзім салмағы, өзім жасыммен 2 орын алдым. Бәрекелді. Қандай тамаша. Гыртасын көтеру, яғни осы спортпен айналысу өз кезегінде саған қандай пайдасын тигізеді? Жақсы пайдасын, үйде бос жатпайсың, гер көтереді. Үнемі жаттығуды талап етеді ғой, бірақ, күнде көтеріп тұрасың ба? Күнде, ой, иә. Онда демек, үйдегі жаңағыдай азық-түлік таситын өзің болдың ғой, қолдың күште сенетін шығар, солай ма? Бәрі, сол, сенде күшің көп қой, күшің не шығар, көп шығар деп айтады. Сен көтеріп жіберші деген сияқты ма? Енді көршілеріңде айтатын онда. Техника ол бәрі. Дұрыс айтасың, өте керемет. Яғни көтерудің де өзіндік тәсілі бар. Мен бір-екі рет осындай ұлттық ойындар жүргізген кезде гыртасын көтеретін әртүрлі жаңа тепсе темірзетін жігіттерді көргем, гыртасына келгенде көтере алмай қалды. Енді бір қолмен ғой, бір қолдың салмағына түсетін тас, енді екінің қолынан келе бермейді екен бұл. Иә? Демек, алдағы уақытта осы спортпен болашағыңды байланыстырасың ба, әлде басқа мамандық таңдайсың ба? Осыны көтерем. Гыртасын көтеріп, спортты, ұлттық спортымызды жаңғыртуда, дамытуда үлесімді қосам дейсің. Жақсы. Енді шағын аудандардағы достарыңызды айтайық. Бұрын арақатынас қалай еді, жаңағы біз әлеуметтік желілерде көріп жатамыз ғой, келіспеушіліктер болып жатады, өздерінің жаңағы мықтылығын дәлелдеп, әртүрлі жаңағыдай бұзақылықтар жасап жатады. Ондайға көзқарасың қандай? Бәрі жақсы. Көзқарасың жақсы болғанда қолдайсың ба, осындай төбелес айқай-шуларды, әлде спортқа баулайсың ба? Не айтасың осындай жасында? Бәрін спортқа шақыру керек қой, үйінде босатпай. Неліктен төбелеседі, не жетіспейді? Қалай ойлайсың? Бір-бірінің сөздерін көтере алмайды шығар дейді. Ал сөзді көтеру үшін не істеуіміз керек? Осыны сабыр ету керек. Сабыр ету керек. Сабырлы болу үшін спортпен айналысу керек, білімді болу керек, солай ма? Өз кезегінде уақыттың бостығынан, бір-бірінің жаңағы білімнің жоқтығынан осындай кекілжіңдер болып қалып. Жастардың энергиясы тасып тұрады ғой негізі. Ол энергияны спортқа, басқаға бауламаса, ол басқа нәрсеге баулып кетеді, бұрылып кетеді. Достар арасында кекілжің жаңағыдай бақсын асу, күшін асу деген жоқ па? Достармен татусың ба? Тату, тату бетті. Жақсы, бәрекелді. Замандастарыңа үлгі болар жанын ретінде сені шақырып отырмыз. Аға, енді мына жылда ай сайын есірткіге, нашақорлыққа қарсы тақырыптар алынады, әртүрлі стендтер жазылады, тіпті әртүрлі жаңағыдай шаралар өткізіліп жатады. Дегенмен де біз осы есірткіге қарсы төтеп бере алмай жатқан сияқтымыз. Жастардың саны көбірек жылдан жылға көбейіп баратқан сияқты. Оған сай біздің есірткіге дүниелерде, жаңағы түрлерде көбейіп кетті ғой, қол жетімді болып кеткен секілді. Қалай тоқтатамыз, неге жастар осындай есірткіге, зиянды әдеттерге берік болып келе жатыр? Әрбір маман өзінің жұмысын біліп істеу керекті толығынан. Мәселен? Әрбір жауапты адам, мысалы, денсаулық басқармасында наркология бар, психологтар бар. Каждый өзінің жұмысын істеп, сонда тек бірлесе күш төтеп бере аламыз. Сонда жиналамыз тек. Біз енді өзінің тарапымыздан спортқа анжақ бірдемен айналасын, себебі апроч жасағанда мектепте іш пысқаннан дейді. Неге сен көрдің, ішім пысты дейді. Сен денешіңі тұр сабағың бар емес бе, содан бар доп деп, баскетбол ойына, қазір міне ләңгі ойына. Мектептен шығып, баяғыда ләңгі ойнайтын едікті. мектептен даже пирмен кезінде шығып, сон ләңгі теуіп, аказы туалетке жүгіріп барып. Ол кезде ол ләңгі теуіп деген бір спорттық шара ретінде қарастырылмайтын. Ол кәдімгі аулада. Иә, аулада ол. А қазір официальный федерация. Хобби ретінде бұл жүрді ғой жастардың. Сол кезде ойнайтын дүниеде табылатын, далаға шығып, қазір балаларды аулаға шығара алмайтынымыз да содан. Қазір ұялы телефон дейміз, соған уақыт дүниелер бар. Жастар, яғни сіздің ойыңызша, жастар іш пысқаннан, жаңағы бос уақыты көп, не істерін білмейді, жаңағыдай зиянды әдеттерге пайдаланып көрейін, мүмкін тастап кетемін деген секілді ғой. Енді сұхбаттарды жүргізіп жатырмыз ғой, осыған дейінгі мамандармен, эксперттермен, олардың айтуынша, сол есірткіні құтылудың бір әдісі ешқашан дәмін татпау дейді. Солай ғой. Демек, себебі зависимость 100% ғой, бұл мына формуланы шығарғанда, сондай формулаға шығарды, бір шек көрген адам уже одан тәуелділік артады. Біздің облыста еще реабилитационный центр жоқ, специаль мамандар жоқ, онымен күресетін. Біз дайын емеспіз облысы. Мен оның алдыңғы сұхбатта айтқан, дайын емеспіз әлі. Дайын болғанда специалистер, жаңағы мамандар болса, реабилитационный центр сонда ғана тек бастау керек. Қазір енді жаңағы бәрін тест аламыз дейміз. Оның тесттермен болғанда қаншама жұмыссыз қалады. Қаншама психушқа толып кетеді, қаншама не, біз облыс әлі дайын емес. Оған дайын болғанда қазір енді бәрі ашылып жатыр, енді дамып жатыр дейсіз. Енді ауырып еміз дегенше ауырмаудың жолын іздейміз ғой. Осындай жастарды сондай дүниеге, жаңағыдай жаман әдеттерге басынып кетіп қалмау үшін осындай жаңа шараларды ұйымдастырып жатырмыз, спорттық шаралар, иә. Мәселен, 18 жасар Миранбек қазір енді өтпелі жаңағы кезең деп айтамыз ғой. Сондай жаста тұрған жан ғой. Ортасына байланысты ма, жаңада зиянды әдетке бұрып кетпеу үшін қандай ескертулерді, ережелерді білу керек? Бұл бала бармайды, мен көріп, бұл мынандай бала бармайды ондайға. Бұл қызығы жоқ, өзінің бір интересі бар, өзінің басында бір интересі бар, осыған чемпион болам деді ма, сонымен атқан бала. Мақсаты бар, сонымен атқан бала. Бұл бала ондай жолға бұрылмайтын бала да. Ол кәдімгі 100% сенімділікпен. Өйткені оның қызығушылығы бар, өзінің айналысатын спорты бар. Өзінің орнын тапты өмірінде. Статистика не дейді бізде? Жаңағы бұндай есірткіге баратындардың барлығы іш пысқаннан уақыты бос. Бос уақыт. Қазір каникул, сол кезде қазір осындай шара көбейту керек. Осы айдың аяғында Алла қаласа енді үлкен шахматы сондай шағын ауылдардың арасында шахмат өткізу керек. Тен жағыда шахматым тұр. 3 жылдан бері мына шахмат қойып жүрмін ғой адамдарға. Сол енді сол жерге тағы столдарды қойып, бірнеше стол қойып, сол шағын аудандардың каждый 3 адамнан шығарып, сол жерде жиналып, ойнайық. Қайсысы жақсы шахмат естегі. Түсінікті. Ұлттық спорттық көрдік, мынадан көрдік. Яғни әртүрлі спорт арқылы. Әртүрлі. Жақсы. енді біз осы сұхбатымыздан кейінгі шағын аудандардағы капитандармен сұхбаттасқанды жөн көріп отырмыз. Оған дейін сіздердің мына көрермендерді ақпараттандыру сұхбаты сөзі болсын. Алдағы уақытта қашан осындай спорт ұйымдастырылады және көрермен қай жағынан дайын болу керек, кімге хабарласады? Мүмкін алдын ала сіздерге байланыс нөмірлер бар шығар, иә? Мен осындай спорт шаралар болса, мен қатысам, пәленше. Әлде әуесқой бұл шарт па, немесе белгілі бір спорттық дәрежесі болу керек пе? Кез келген адам қатыса ала ма бұл спорттық сайыстарға? Кез келген адам қатыса алады. Сол үшін осы шара неге жақсы? Мысалы, спортзалда бір спортпен, мысалы, гиревиктер ма, өздерінің гиревиктердің арасында, спортзалдың арасында бір-бірмен жарысып, сөйтіп. Амына көшеде, мысалы, көшеде өткізгенде біздер кез келген шағын аудандардың балдар келіп қатысалады. Бұрын соңды спортпен айналасса да, айналаспаса да, бақсынап көреді. Жақсы. Енді жоспар бар ма тағы? Өткіземіз деген бар ғой. Бар. Жаңа ашық алаңда, ауарайын пайдаланып, алда уақытта қаламыздың жаңа атаулы күндері келе жатыр. Солай, мүмкін алда тағы да бар. Мен жаңа да айтып жатырым, жігіттермен де сөйлесіп, жастармен, тіпті спортпен қоса, интеллектуалдық ойындарға да бет бұрсақ деп. Енді бәлкім біреулер бар ғой, ұялатын, спортқа шамам келмейтін дегенде жастар болады. Әлім жетпей қалатын сияқты деп екі ойлы жүргендер. Мүмкін соларға да интеллектуалдық ойындарды қосса деп. Демек, ондай да сынсындар. Соны ойынды қамтаймыз. Енді кеше біз өткізген бойынша қазір мен ақпараттар көздермен де бөлісіп жатырым. Толықтай бізге не керек, былай айтқанда аналитикан жүргізіп жатыр. Енді ойланыпты тұрық. қатысу үшін, мысалы, біздің парақшаға сілтеме береміз. Енді Роман мен Мырзамен бірлесе отырып, өтінің парақшаларын қалдырамыз. Әрбір адам қазір әлеуметтік желіде отырады. Қызығушылық тарапында, ол онлайн форматында оны толтырады өтінің. Қатысушының аты жөні, байланыс телефоны, және де қай спортпен шұғылданады. Біз сол ақпараттарды жинап, Роман ағаға жіберіп, бірлесе жаңа да топтар құрылса деп ойлаймыз. Енді қайткенмен де бір-екі адам болып, бүткіл микрорайонды қамтымасақта да осылай осы қатысқан жеңімпаздар арқылы біз басқа да шағын аудандарды да қатыстырғымыз келеді. Тіпті болашақта облысты да қамтымыз келеді. Бірінші мамырда облыстан жиналдық біз. Бірінші облыстан жиналдық. Шетпеден келді. Шетпеден келді. Ақтауда бірнеше шағын аудан ғой. Бізбен қоса тағы да кеше қоғамдық бірлестік, дзюдо және қазақ күресі. Есімі Нұрдәулет, Кетеев Нұрдәулет. Бізбен де Нұрболат бірлесе жұмыс жасап, осы барлық өткізілетін шарамыздың ережелерін нақтылап, спорт саласы бойынша ол адамның бізге де өз үлесі зор. Тағы да айта кетейін, енді осындай шараларды әкімдік тарапынан да қолдап жатыр. Маңғыстау облыстық жастар саясаты мәселелер басқармасы. Енді қазір біз жоспарды тығыз байланыстырып жатырық, себебі біздегі алдағы уақыт 12-ші тамыз. Ол жастар күні, сонымен қатар спорт күні. Бәлкім сонымен бірлесіп, бір Роман Мырзамен бірлесіп, үлкен шара ұйымдастырамыз ба деген ойымыз. Сіздердің парақшаңызға тіркеліп, хабардар болып отырған қалайсыз. Әлеуметтік желіде Маңғыстау төменгі сызықша жастар бар. Сол жаққа біз өтінім шығарамыз ба деген ойдамыз. Именно дәл тікелей, түбегейлі сол Роман Мырза бастап келе жатырған манағы аула арасында, шағын аудан арасындағы жастардың өтінімдерін қабылдаймыз. Яғни біз жүріп, олардан өтінім қабылдап, сөйтіп жүрміз. Және де мүмкін ақпараттық демеу ретінде, сауалнама ретінде, мүмкін көбірек қай ойынды өткізген қалайды. Жастардың да пікірін білгіміз келіп отыр. Қазір бәрі тіреуіш, әлеуметтік желі ғой. Дұрыс айтасыз, қол жетімді дейсіз, байланыс орнату. Гір спортынан үйірме бар ма деген сұрақ қойыпты. 0531, сосын Гір ассалаумағалейкум 9 шілде сайыстың өтуіне басты себепкер болған Оразымбет Раман, Кетеев Нұрболат, Алтыбаев Нардайғаларымызға алғысымыз шексіз дейді. Гір спортының сайысын өткізуге арнайы келген облыстың аға жаттықтырушысы бар. Маңғыстау облысында Гір спортының іргетасын қалаушы Алтыбаев Нардайға алғыс білдіреміз дейді. Жақсы, рахмет. Осындай білікті мамандар бізбен бірлесе жұмыс жасайды. Жақсы, керемет болды. Өздерінің алғысын білдіріп, сол спортқа қатысқандар, сайысқа қатысқандар жазып жатқан болу керек. Қымбатты студия қонақтары, мың алғыс. Біз енді алдағы уақытта сіздер ұйымдастырған команда капитандарын шақырып, керемет сұхбат өткізгіміз келіп отыр. Сөз соңында Миранбек, замандастарыңа не айтасың, қандай тілек айтасың? Ұсынысыңыз болса, мархабат. Бәрін спортқа шақырам. Көшеде қаңғырып төбе шөмеңдер. Жақсы, өте керемет. Біздің әріптестерінің тілімен. Енді барша мен жастарды, Маңғыстау облыстық жастар ресурстық орталығы, яғни 6-шы шағын ауданда шоғырлаған біздің үлкен жастар орталығына өзінің бір пікірімен, себебімен, және де осындай өткізем деген ниетті болған жастар болса, мына Роман Мырзаны да былай айтқанда бей-жай қарамай спорт жанашыры болып өткізіп жатыр. Егер де сондай жастар болса, өзіндіктің идеяларымен келетін болса, тіпті жұмысы бар адамдар, жастар болса да біз оларды қабылдауға дайымыз, және олардың идеяларын тыңдауға және бірлесе жұмыс жасауға біз әрқашан дайымыз. Бастысы, ауызбіршілігіміз мол болсын, Маңғыстау жастары ары қарай дамып берсін. Маңғыстау жастар жасасын дейсіз ғой, жақсы. Не айтамыз аға, бізді көріп отқан жастарға? Не керек біздің жастарға қазір? Спортпен айналса көріп. Спортпен айналса көріп. Міндетті түрде. Сол тәрбие береді. Соның үшін ер азаматтар, ер балалар. Мына жаңағы айтып кеткендер дұрыста, жаңағы мен жарыста, осы өткен жарыста көрермен тұрда арық бала, арық келген бала. Өзі қай шағын алдан осындай 28-дік міндет. Неге қатыспадың, неге мұнаған әлі келмейді екен да. Мен не істей аласын десем, шахмат ойнаймын дейді, шашқы ойнаймын дейді. Сондай балдар көп екен да. Соларға енді болды чемпион болғысы келеді, болды көрсеткісі келеді өзінде. Сол себептен әдемелет шахмат ойнайды. Жастар арасында жаңа бет, яғни келбеттер дамытамыз, көшбасшыларды дамытамыз, ол сала арқылы. Жоспар көп дейсіз. Сіздеріңізге сәттілік тілейміз, ризамыз. Сіздердің жасап жатқан еңбектеріңіз халық тарапынан марапаттарға, халықтың ықыласына, алғысына бөлене беріңіздер деген тілекпен біз келесі қонақтарды күтеміз. Қымбатты телекөрермен, арнамыздан ауыспаңыздар, кезекте әсемен, содан кейін жаңа қонақтармен сұхбаттасатын боламыз. Сезім барда ардағым, өзің менен жарық менің жан жағым. Сезімімнің серік өзім сүйгенім, сен керексің арманым, арманым. Ақ желкенді арманым ең, жүрегіме жалғаным ең. Оятып таңда көрең сен ғана, армандаған ақ гүлімсің, бағымдағы бақ гүлімсің, шуағым ол шаттығымсың сен маған. Шаттығымсың сен маған. Ақ желкенді арманым ең, жүрегіме жалғаным ең, оятып ең таңда көрең сен ғана, армандаған ақ гүлімсің, бағымдағы бақ гүлімсің, шуағым ол шаттығымсың сен маған. Арнамызға енді ғана қосылған көрерменге қайырлы күн тілей отыра, біз тікелей эфирімізді одан әрі жалғастырамыз. Бүгінгі тақырыбымыз ұлттық спорт, ұлт қуаты. Ендеше студиямызға орналасқан жаңа қонақтармен таныстырып өтейін. Қанат Жакесов, 29 шағын ауданының капитаны болған, еркін күрес спорт шеберінен үміткер. Сондай-ақ Тұрдыхан Ерболат Ерболұлы, гір спортмен айналысқаны 8 ай көлемінде уақыт болған екен. Маңғыстау облысының чемпионы, дзюдо, самбо, суға жүзу спортынан спорт шеберіне үміткер. Студиямызға қош келдіңіздер. Сондай-ақ Бақытжан Советханов, 28 шағын аудан командасының капитаны, Азия чемпионы, гір спортынан әлем чемпионы. Кешегі Дели қаласында өткен гір спортынан чемпионатта бірінші орындалған. Бәрекелді. Студиямызға қош келдіңіздер, жігіттер. көңіл күй қалай? Жеңіз құтты болсын дейміз баршаңызға. Кеше амфитеатр алаңында өткен керемет спорттық ұлттық сайыстарда сіздер басымдық танытып, осындай шағын аудандар арасында керемет жарыстан жеңімпаз жүлдемен оралған екенсіздер. Енді сол жарыстаға пікірлеріңізді білгім келеді. 28-29 шағын аудандар деп жатырмыз ғой. Өз кезегінде бұл достықты арттыратын құрал болды ма, әлде керісінше жастар арасындағы бәсекелестікті тудыратын, тартысты арттыратын сайыс болып кетпеді ме? Қанат, өзіңізден бастайық. Бұл жарыс осы ауызбіршілікке, достыққа жақсы себеп болды. Бұл жерде айтады ғой, көбі микрорайонға бөлініп жарыс жасамаң, арта не болады, төбелес болады, айқай не болады деп. Ұстаным болды. Сондай әңгімелер болды. Бірақ біз осы бірінші жарысымыз біз, уже 5-6 жарыс өтті, осы шағын аудандар арасында. Бұл шағын аудандар арасында болған себептен, осы ауызбіршілікке неге достыққа өте жақсы араласуға. Бұрынғы төбелесіп жүрген балдар бар, нелер бар. Сол бәрін бір-біріне араласып, нестеп, достасып, сондайға. Керісінше, осы спорттың арқасында қандай жетістіктері бар, қандай күштері бар екенін анықтауға болады, иә? Бәрекелді. Күшті жаңағы бір бағытқа, яғни пайдалы дүниеге жұмсадық деп айтуға болады ғой. Бұрын жаңағы микрорайондар арасында, яғни шағын аудандар арасындағы балалармен, жігіттермен қалай араласатын едіңіздер? Осы спорттан кейін қалай болды байланыс? Осы спорт тек қана спорт емес, осы бір 2-3 жыл бұрын пандемия болды мысалы. Сол кезде бүкіл шағын аудан, 10 шағын аудан бар. Соның бәрі бірігіп, баллон тасып, нелер көмек көрсетіп. Сосын одан кейін мына забастовка болды. Сол кезде де бүкіл шағын аудан бір жиналып, бір қосылып, бас қосып. Тыныштықты сақтауға жұмылдыңыздар, бәрекелді. Жақсы. Енді мұна ұмытылып бара жатқан деп жатыр ғой, кіртасын көтеру қазіргі ұлттық ойынымыз, біздің ұлттық спортымыз. Жаңа ғана ең жас 18 жасар Миранбекпен сұхбаттастық. Оның да бір жездесінің ықпалы деген екен. Ал сіздер мұна гір спортында әлемдік деңгейге аренаға шығып, одан чемпион атанып жүрген екен сіздер. Алдымен қызығушылықты бастайық. Гір спорты деген оңай спорт па, әлде қиыншылығы бар ма? Өзіңізден бастайық. Қызығушылық енді бар спорт болғаннан кейін жеңіл жағы жетістікке жету, оған дейінгі жетістікке жеткенге дейінгі тер төгу дейді ғой. Сол бәрі спортпен айналысқан адамдардың бәрі білер оны, спортшыларымыз. Бірақ бұл қызығушылық мен өзім жеке басымда ауылдан басталды, ауылдық. Наурыздар, мерекелер болады ғой, жеңіс күніне орай ұйымдастырған жарыстар, сол жарыстарда бір қолмен көтеріп бірінші. 8-ші сынып оқимыз, 15 жыл бұрын ғой, 15. Сол кездерде басталды қызығушылық ең алғаш. 15 жасыңыздан бастап осы спортқа қызығушылық таныттыңыз. 15 жыл болды, 15. 15 жылдан кейін әлем чемпионы. 15 жылдан. Керемет, қымбатты телекөрермен. Егер тілектеріңіз болса, ұсыныстарыңыз болса, мархабат, жақсы жарымыр істейміз ғой. Хабарласы, осындай спорт түріне қызығушылығыңыз болса, сұрақтарыңыз болса, сұрақ қойып, тамашалауға мүмкіндіктеріңіз бар. Енді Ерболат, жалпы мына балаларды, яғни жастарды, өздеріңіздің замандастарыңызды осы спортқа тарттыруда жаңағы команда жинадыңыздар ғой, иә, сіздер қалай өтті? Қалай бір ауыздан, бір қолдан жең шығарып, бір жеңнен қол шығарып дейміз ғой? Қалай жүзеге асты? Мен 29-ші шағын ауданның атынан қатыстым, өзім сол шағын аудандықым, сол жерден. Бізде Қанат, капитан команды Қанат. Қанат бізде, мысалы, гір спортмен айналысатын маған жазды. Тағы бір-екі балаға жазып, команды жинақтап, сол өзіміздің районда айналысатын балалар, өзіміз гір спортынан команды жинап тұра қалдық. Тағы да қол күрестен сол ауданда айналысатын баларға Қанат солармен сөйлесіп, олар команды жайнап тұра қалды. Сөйтіп-сөйтіп, общий командный зачетта 16 адам болып, біз шағын ауданның атынан жарысқа қатыстық. Жақсы. Нәтижесінде? Нәтижесінде бірінші орын алдық. Бәрекелді. Бұл өз кезегінде осы шағын ауданның атын шығаруға сізден ізбасарларыңызға үлгі болдыңыздар. Гір спортына жастардың қызығушылық, мысалы, көп ойлайды енді, гір тасы ауыр, оны көтеруге күш керек, негізгі ой негізі ондай емес, оған да кәдімгідей кәсіби тұрғыда техникасы бар өзінің. Егер де техникасын дұрыс меңгеріп кететін болса, келген бала. Арғарай әр баланың ішінде тұнып жатқан өзінің күші бар. Ол балада әлем чемпионы болуға ол да лайықты. Бәрінің қолынан келеді ол. Ең бастысы еңбек ету керек, талмай, жатпай тұрмай. Жақсы. Кешегі жарыстың қорытындысы бойынша жалпы әділ өтті ғой, иә? Өздеріңіздің көзқарастарыңыз қалай? Алдағы уақытта жалғасын тауып, жаңағыдай өзге шағын аудандарға үндеу жасап, шақыру ойда бар ма? Мысалы, көп команда болған сайын сонша тартыс қызықтырақ өтеді, иә? Иә, мен бұл жарысқа бірінші рет емес, бірнеше рет қатысып отырмын, осымен үшінші рет қатысып отырмым. Басқа да шағын аудандарды шақырдық, енді кейбір шағын аудандарда команда жинақталмай қалды. Команда жинақталмаған соң ол общий зачет болған соң, ол жерде ұйымшылдық, ол жерде общий зачетта балл ұпай саны аз болып қалғандықтан, мысалы, кейбір командаларда вообще команда шықпай қалды, олар келе алмай қалды. Негізі көп жақтан қызығушылық білдіріп жатқандар көп, келесте біздің шағын аудан шығады, келесте ана жақ шығады, мына жақ. Мысалы, Ақтау қаласының өзі емес, енді қызығушылық білдіріп жатыр, Ақшұқырдың жігіттері звондап жатыр. Мысалы, Шетпе, сол жақтан да балалар шығамыз, келеміз деп жатыр, уже команда құрып. Жаңаөзен келеміз деп жатыр. Бұл спорт бізден қалған ғой деген секілді. Иә, сондай. Бәсеке талас, кішкене қызығушылықтарын арттырып жатыр да бәрі. Ал жүлде берілді дейді. Екінші орынға 150.000 теңге, бірінші орынға 250.000 теңге. Солай ма? Иә. Қалай бөлістіңіздер? Ол да бір тартыс болған жоқ па? Бұл жерде тартыс болғанда спортты айтады ғой, спортты табыс көзіне айландырмаған жөн. Мақсатына жетем, чемпион болам деген әр қыз бала болсын, ұл бала болсын, спортты жаңағыдай ақшаға құмартып, ондай бизнеске жаңағыдай айландырмаған дұрыс. Әлемдік деңгейге бірінші өзің үшін жұмыс жасасаң, кейін республика, ауылың, қаланың атын шығарасың да. Бәрі келді. Өзгесеге ол өзіңнің денсаулығыңа да пайдасы бар. Енді Миранбек жас болды, жаңа 18 жасар гыртасын көтеріп, жаңағыдай жарыстарға қатысып жүргенде 3-4 жылы. Сіздердің 15 жылық тәжірибелеріңіз бар. Қандай пайдасын тигізеді гыртасын? Гыртасы енді Миранбек жас 15 жастан деп тұр ғой, мен де 15 жастан. Ол бұл жерде төзімділікке бірінші кезекте. 10 минут жаңағы 64 килограмм көтеру ол енді 1 минут, 2 минут көтереді бәрі, бірақ 3-4 минуттан кейін 10 минутта ол шыдамдылықты, жаңағы төзімділікті арттырады, намыстой етеді жаңағыдай. Жарыс болғаннан кейін жаңағы әркім ұту үшін келеді ғой, ұтсам екен деп, бәрі дайындықпен келеді. Сондықтан да енді сол жағынан. Кешегі жарыс, үнді еліне бардыңыз, Дели қаласы, яғни астанасында өткен. Қанша команда қатысты? Қатысушылардың ішіндегі жаңағыдай осалдығы сіздің ерекшелігіңіз неде болды? 36 мемлекеттен келді жалпы. Оның ішінде енді Ресей Федерациясының спортшылары, әлемдік деңгейде білесіздер өздеріңіз, қай спорттан болсын, қай саладан болсын. Бірақ оның ішінде де бабымыз сай болып жаңа айтып атқан жаңа Алтыбай Нартай ағамыз, өзім жеке бапкерім болып барды сол кісі. Сол кісінің жаңағы маған қойған жаңағы бағдарламасы, программасы бойынша дайындалып, 4 ай дайындалдым. Формаға кіру үшін. Оған дейін де болды дайындық, бірақ. Демек, үлкен жаңағыда қалаларға, Астанаға барып, өнер көрсету үшін де өзіндік жаңағыда кезең-кезеңмен. Кезең-кезеңмен өтіп, бой үйретіп жаңа жарыстарға. Андай қобалжу болады үлкен жарыс болғаннан, басқа мемлекет болғаннан кейін. Демек, барлығы да сол 39 мемлекет па? 36 мемлекет. 36 мемлекет. Барлығынан жаңағы оқ бой озық шығып, 100-ден жүйрік мыңнан тұлпар шыққан өзіңіз болдыңыз. Қазақстанның атын көтеріп, гыртасын көтеруді. Тамаша. Бұл жерде сіздің жаңағы Нартай ағаңыздың қолдауы, оның көрсеткен, үйреткен тәжірибесі, техникасының арқасында деп айтасыз. Төзімділікке үйретті, өзіңіздің 15 жылдық еңбегіңіз бар. Осының барлығын ұштастыра отырып, біздің осы ұлттық спортымызды, яғни біздің қанымызда бар спорт емес пе? Қанымызда бар спорт дұрыс айтасыз. Одан қалды біз қалппай берсек, ұят болар, ол бізге сын дейсіз. Сын болады бізге. Тамаша, қол соғып қоям сіздерге, тамаша жетістік. Енді бірі білсе, бірі білмейді, шыны керек кешегі сайыс болмағанда, осындай біздің әлемге танытып жүрген жігіттеріміз білмейтін едік. Яғни кешегі спортта, кешегі сайыста осындай шеберлерді танытуға мүмкіндік береді дейсіз. Жақсы, сізді көріп отырған қазір жастар бар. Қателеспесем, сіз осы жарыста ең үлкені болдыңыз. Бір жақсы жері, қазір жас дегенге бұрын 29 жасқа дейін жас саналатын еді ғой. Берегірек заңда өзгерту жасап, 35 жасқа дейін жастар деп саналатын болдық. Соған ілесіп, сіз 34 жас ретінде кешегі жарыстарда өнер көрсеттіңіз. Белсенділік, алдын ала дайындық қалай болды? Қобалжу болды ма? Жеңіске жетем деген көзі қарас. Дайындық өте жақсы болды бізде. Бұның алдында бізде 1 мамыр күні жарыс болды, осындай жарыс, облыстық көлемде. Сол кезде біздің шағын аудан 2-ші орын алған. Содан кейін, сол жарыстан кейін бәріміз жиналып, бір сөйлесіп, давай келесі жарысқа осы дұрыстап дайындалайық деп. Сол балдардың осы дайындығын нәтижесінде осы жоғары деңгейде 1-ші орын алып отырып. Жаңа ғана осы ұйымдастырушылардың қатарында Гульмираның айтуы бойынша оған дейінді сыйлықтарды білмеген екенсіздер, е? Қомақты сыйлық болатын, бас жүлде болатын білген жоқсыздар. Бұл жерде жай ғана алғыс хатпен жаңа медаль болады деп күттіңіздер ғой өздеріңіз, е? Кубок болатын шығарсыз. Қарап отырсаңыз, бұл енді әлем чемпионы емес, немесе жай ғана бұл амфитеатр алаңында өткен Маңғыстау жастарының арасындағы жарыс деп есептедіңіз. Дегенмен де бар ынта жігеріңізді қойып, соған бас жүлдеге кенелгенде сезім басқаша болған шығар. Енді көріп отырған көрермен бар, жастар бар. Не айтамыз соларға? Бұл спорт түрінің берері бар ғой демекті? Иә, бұл спорт түрінің берері бар, негізі. Қазір енді Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың айтуы бойынша мемлекет басшысы ең бірінші сөзінде президенттің тағайындалғанда айтып отыр, бұқаралық спортты дамыту керек. Осы 2020-2025 жыл аралығында үкіметке тапсырдым деп. Сол тапсырмасы бойынша қазір енді барлық облыстар, барлық қалалар бұқаралық спортқа көп атсалысып жатыр, үлестерін қосып жатыр, қолдарынан келгенше жоғары деңгейде өткізіп жатыр осындай жарыстарды спорт түрлерінен. Енді бұл жарыстарды ары қарай біз дәріптеп шығара беретін болсақ, енді бүкіл Қазақстан біліп, Қазақстаннан ары қарай шетел біліп, бұл жарыстар енді әлем деңгейіне болашақта олимпиадалық спорттар түріне де еніп кетуіне ол әбден мүмкін. Демек, спорт, денсаулық кепілі дейміз, жастардың, соның ішінде ер азаматтардың көбірек жаман әдетке бұрылып кетпеу үшін спортпен айналысқан дұрыс деп есептейсіз. Жаңағыдан шақорлық деп жатамыз, жаман әдет. Қалай пікірлеріңіз сіздердің? Не үшін кіріп кетеді? Жаман әдет. Енді қазір былай ғой, ата-аналар көбісі жұмыста ата-аналар. Балалар үйде күндіз кешке істейді, ғаламторды қарайды, интернет көреді. Содан жаңа нашақорлық бірдеңе, кейбіреулер ставка дейді жаңағындай, ақша тігіп ойындар сондай кіріп келеді. Енді мысалы ондай нелермен кіріп кеткен адамдарды шығару қиын да болады. Енді сол үшін қазіргі өсіп келе жатқан жастарға айтам, ата-аналарға айтам, балаларыңызды қазір осы бастан бастап қолға алып бір спорт түріне беріңіздер. Енді мысалы қазір өзім гір спортпен айналсам қазіргі уақытта, адам өзі бір нәрсемен айналыспаса, ол жаңағындай нәрселерге беріліп кетеді. Адам әрдайым бір нәрсемен айналысып отыру керек. Мысалы, балаңды апарып бір жерге беріп қоятын болсаң, оның интересі болады. Бір чемпионды көреді, мен де сол сияқты болғым келеді дейді, ары қарай оны қуалайды. Сенен келіп интерес қылып сұрап, әкесінен, анасынан келіп сұрап, сондай да. Қазіргі уақытта көбі сондай болып бара жатыр. Енді осы нашақорлыққа қарсы деп осындай жарыстарды ұйымдастырып жатқан, қолдау көрсетіп жатқан кісілерге көп-көп рахмет. Осындай жарыстарға көп болсын, жастарымызға осындай спортты дәріптей берейік, үйрете берейік, ары қарай қолымыздан келгенше. Жай ғана жарыстың өзі белгілі бір спорт түріне қызығушылығын да арттырады. Біреуге демек спортқа қызығушылық, баланы спортқа баулу біреудің септігі тиюі мүмкін ғой, иә? Сіз секілді чемпиондарды көрген кезде баланың ынтасын аштыруға болады. Спортпен айналысу үшін адамға бір ынта жігер керек пе, әлде ата-ананың қолдауы, бағыт-бағдары керек пе? Өзіңіз қалай келдіңіз? Біз спортқа сол 2000 жылы осы дзюдо күресінен бастадық. Сол кішкентай кезімізден қызығатын едік. Сол күресіп, дворда күресіп, балдармен. Жаңа старшактар бар. Солар жаңа бір-бірімізден күрестіріп қойып. Сол сөйтіп күреске бардық спортқа. Ол кезде де болды ғой, енді темекі шегу деген жаман әдеттер, есірткі енді баяғыдан ғасыр дерті болып келе жатқанына қаншама. Осындайларға кіріп кетпеу үшін сіздерде қандай ұстаным болды? Енді мысалы 35 жылдық өмір сүрдіңіз, соған айтып тәжірибеңіз. Ол біріншіден адам өзіне байланысты деп ойлаймын. Мен өз басым ондай заттарға вообще не болдым. Қызығушылығым вообще болған жоқ. Спорт тек спорт, спорт, спорт. Жақсы. Алдағы мақсат қандай? Жоспар қорғандай? Алдағы мақсат сол осы спортымызды дамытып, қазақ елінде осы жастарымызды осындай қалай тұғады. Мықты болу үшін осындай. Керек болады, я спортпа айналысу керек. Рухы мықты болуға, өзінің жігері мықты болуына спорттың пайдасы зор деп сөйлейсіз. Бәрекелді. Енді әлем чемпионы деген кезде көз алдымызға қол жетпес бір арман сияқты болып түйіледі. Бірақ олай емес екен, иә? Сіз осы қағиданы бұздыңыз ғой былай қарап тұрғанда. 15 жылдық өзіңіздің жаңағыдай тәжірибеңіз бар, гыртасын көтеріп жүрдіңіз. Бұл жаттығуды үнемі талап ете ме? Гыртасын көтеру. Гыртасы жаңағыдай ғой. Ауыр темір болғаннан кейін енді. Ол мысалы біз бір апта жаттықпасақ, жаңағы ауырлығы сезіледі. Адам баласымыз ғой бәріміз. Белге, қолға, аяққа бүгін көтерсең, ертеңде ауырсыну болады. Сондықтан да үлкен жарысқа барар кезде жаңағыдай жарақат алқамау үшін, денсаулыққа зиян болмау үшін, жаңағыдай результат көрсету үшін, нәтиже көрсету үшін әрдайым үнемі дайындыққа қажет етеді. Сондықтан жаңа 3-4 айлап біз жаңағы жиындар, сборлар өткіземіз. Бапкерлермен арнайы. Жаңа өзіңіз айтқандай арман болды, бізге әр спортшының арманы ғой, әлем чемпионы болды. Сол арманымызды орындалып, былтыр 15 жылда арғыратайды енді бар жаңағы. Миранбек жаңағы ең жас спортшымыз Ерболат, өзім әріптесім, досым. Сол енді биылғы жылғы Өзбекстан мемлекетінде болады. Сол жарысқа осы тамыз айынан бастап дайындықты бастаймыз бірге. Бәрекелді. Әлем чемпионы боламын бұл жерде? Әлем чемпионаты биылғы 2023 жылғы Фиба қаласында. Керемет. Дайындық үстіндесіз. Енді әскери қызметшісіздер. Бір мақтанарлық, енді көрерменге де білу үшін жақсы шығар, енді әскери қызметшілердің де өзі осал еместігін, спорттан хабар бар екен, оның ішінде әлем чемпионы бар екен, бірі білсе, бірі біле бермейді. Жақсы. Алда уақытта чемпионатқа дайындық үстіндесіздер. Жұмыс пен спортты қатар алып жүру? Ол жұмыс пен спортты қатар алып жүру, ол басшылыққа да байланысты да, біздің басшылыққа. Бізде жаңа әскери өмір болғаннан кейін, жұмыс болғаннан кейін, біздікі бәрі уақытында, әр секунд, әр минут бізде жазылып қойған. Сондықтан біздің басшылықта түсініп, бізге уақыт береді. Қалада залдарға барып, ол бөлек режим керек оған дайындалу үшін. Шаршайсың, қолдау керек дейсіз ғой, иә? Қолдау болмаса, бізде енді ол жағынан басшылыққа алғысымыз айтамыз. Жақсы, бізге де көріп отқан қазір көрермендердің хаттары толып қалған екен. Тағы да айтып жатыр, гір спорттан арнайы зал бар ма екен жаттығатын дейді. Бар. Ерболатқа сұрақ, қандай спорт түрлімен айналыстыңыз және жетістік қандай бапкерлерің кім дейді? Ерболат, жетістіктеріңіз бар ма? Менің ең бірінші спортқа деген баулыған, енді ең алғашқы бапкерім өзімнің әкем, Қыныбаев Ербол. Ең бірінші спортқа баулыған кісі өзімнің әкем бапкерім. Одан кейін жарғарай күреске алып барып, күресте Шәріпбаев Бақыт Түрдікеұлы, сол кісі облыстық Қазақстан чемпионатына бразилдерлерге барып, сол дзюдо күресінен, самбо күресінен спорт шеберлігіне үміткер разрядын алындым, орындадым. Және қазақша күрестен халықаралық дәрежеде қола жүлдегермін. Одан кейінгі уже ауылдан кеткен соң қалаға шығып суға жүзу спортымен айналысып, суға жүзу спортына қызыға бастадым. Артих Василий Анатольевич деген Совет Одағы кезінде 1974-1975 жылдары Народды СССР-ға қатысқан. Сол кісінің жаттығуына барып, суға жүзу спортымен, ол суға жүзу спортынан бір жылдай, бір жарым жылдай көлемінде айналысып, спорт шеберлігіне үміткер атағын алдым. Қазіргі уақытта гір спортына келдім, гір спортына айналысқалы 8 ай көлемінде болды. Бапкерім Алтыбай Нартай, гір спортының негізін қалаушы осы Маңғыстау облысына, және де өзімнің әріптесім Сәуетхан Бақытжан өзіме үйретіп, техникасын бәрін қалай көтеру керек, не істеу керек. Мысалы айтады ғой, жақсы тренировкадан кейін жақсы қалыпқа келу керек дейді. Мысалы орысша хороший тренировка, надо хороший восстановление дейді ғой. Дұрыс қалыпқа келу керек. Біреулер ойлайды тренировканы бүгін жасадың, ертең тағы да жасау керек, күш асып тастады. Жоқ, олай емес. Бүгін жақсы тренировка жасадың ба? Мысалы Бақытжан постоянно әрдайым маған айтып отырады. Ерболат, бүгін тренировка бүгін саған жеткілікті осы. Болды, 2 күн, 3 күн осымен демалыс бер. Одан қайтадан залға кел, мен саған задание беремін. деген секілді ықпалымен әріптесіңіз. Иә, осылай қазір осындай қазір өстіп Бақытжанның қолдауымен, Алтыбаевтың Нартай ағамыздың қолдауымен осындай қазір облыстық чемпионы болып отырмыз. Әлем чемпионы болуға үміткерсіз. Үмітіңіз бар. Үмітім бар, иә. Жақсы, студия қонақтары, мың алғыс сіздерге келіп, жеңістеріңіз тағы да құтты болсын. Алда уақытта тағы сайыстардан, әлем чемпиондарынан көруге құштармыз, күтеміз осы студияда. Келгендеріңізге мың алғыс. Қымбатты телекөрермен, біз осымен бағдарламамызды аяқтаймыз. Келесі эфирде жүздескенше аман сау болыңыздар.